Дәурен Серғазин, театр және кино актері. Мен үшін, жалпы әр адам үшін, қазақ үшін осы күнгі жеткенің, мына өмірде аяқ басып жүргенің әрине ең бірінші Алла дейміз. Екінші, ата-анамыздың барына, ата-анамызға, ата-анамыздың арқасы. Менің ата-анам, Аллаға шүкір, бүгінгі күні тірі. Қасымызда, сол ауылда, үлкен үйде тұрып жатыр. Талдорғанның ар жағында Қапал деген ауыл бар, Ақсу ауданында. Сол әкелерім, аталарым сол жақтыкі, Қапал ауылында, тауда. Бұрын ауыл болатын, таудың ішінде сол жерде туған, туып өскен. Әкем жеті ағайынды, сол ұлдың үлкені, үйде екінші бала. Содан кейін сол Қапал ауылында тұрып жатқан беті бар, қазір ағайын туысының бәрі сол жерде. Анам болса осы Аягөздің тумасы. Сол енді сол 70-ші жылдары, 75-ші жылдары бұл екі кісі де Теміртау қаласында заводқа жұмысқа тұрады. Сол жерде заводта жұмыс істейді. Сол жерде танысып, папам, мамамыз шаңырақ құрып, жалпы үйде біз төртеуміз, екі ұл, екі қыз. Сол әпке, мағам, мен сол Теміртауда дүниеге келген болатынбыз. Содан кейін енді бәрібір туған жер өзіне тартады. Сондықтан әкешеміз сол Қапал өңіріне көшіп кеткен болатын. Сол мен кішкентай 2-3 жасымда Қапалға көшіп, сол жерден ата-апамыздың қолында болып біраз ата-апамыздың тәрбиесін көріп, содан кейін ауылдың шетінде үй алып, сол жерде кішкентай балалық шағымыз сол жерде өтті. Сол үйде ауылдың шеті болғандықтан содан бәлкім болар ауылдың шетінде жүріп, қай жаққа біздің ауылды қарасаңда жан жағы қоршаған тау. Сол тауға қарап өстік, шет жаққа, далаға қарап өстік. Сөйтіп қиялшыл, арманшыл болып өстік. Мен өзім анамды бұл өмірдегі ең өзім мықты адам, ішкі жан дүниесі өте мықты, өте күшті адам деп санаймын. Өйткені анашым енді өмірдің кішкентай кезінен тауқыметін көп көрген адам. Анасынан ерте айырылып, өгей шешенің қолында өскен. Сондықтан кішкентай кезінен сондай бір аналық жылуды, әкелік жылуды аз көрген адам. Ылғи жаңағы енді әпкелері, мамамыздың әпкелері сол мамамның кішкентай кезіндегі өмірін айтып отырады. Жаңағы қыстың күні болсын, жаңағы жұқа киіммен, резеңке етікпен жүріп сөйтіп өскен адам. Бірақ соған қарамай бізді туып өсіріп, әпелеп, білім беріп, бүгінгі күнге дейін жеткізіп отқан адам. Қанша ауырса да еш мойымай, әйтеуір Аллаға дұғамыз сол әлі осылай ылғида жанымызда бола берсе шіркін деп. Сондықтан мамадан қазіргі менің қарындасым, қарындастарымыз осылай үлгі алса деп тілейміз. Енді ауылда жүрген кезде әкем колхозда жұмыс істеді. Колхозда енді кез келген жұмысты атқарды. Әкем машинист те болды, механик те болды, жаңағы агроном да болды, орманшы да болды. Сол әкемнің жанында жүріп, ауылдың бүкіл жұмыстарын көретінбіз, бүкіл жұмыстарын істейтінбіз. Әкем енді мен кішкентай кезде өте қатал болған адам. Қас-қабағына қарап, жаңағы жұмыстан, біз көшеде ойнап жүргенде жұмыстан машинамен қайтатынды, КамАЗбен. Сөйтіп алыста тұрып, КамАЗдың ішінде отырған әкем болса, көзіне қарайтын іспейді. Егер көзімен бүйтіп үйге қарай шыт деген белгі берсе, үйге қарай зытатынбыз. Көзқабағынан аңдып отыратынбыз, көзқабағынан қарап өсетінбіз. Жаңағы күндіз жұмысқа кетер кезде таңертең қағазға істейтін жұмыстарды жазып қояды, қаптап. Сол кешке дейін бітіруің керексің жұмыстарды.
отының бар, қиың бар, қойың бар, есік алдың бар, үйің бар, шаруаның бәрін бітіріп қойың керек, бітірмесең жаңағы белдік бар деген сияқты құйрықтан. Кейде жаңағы жаным ұстап, жас берген жұмыстарын жыртып-жыртып, лақтырып тастап, кішкентай біраз жылап аласың да, содан кейін амал жоқ, жұмысты істеу керек. Кешке таяқ жеген келмейді, соны жаңағы қағазды, жыртқан қағазды қайтадан алып, жаңағы құрастырып списоктарды. Не берді, не берді деп сөйтіп күні бойы жұмыс істейміз. Қой көп бақтық әрине ауылдың шетінде. Қой көп бақтық. Сол далада жүріп, ұйықтап, ауылдың балаларымен жиналып, сөйтіп қой бағып, емін еркін өстік. Бірақ енді үлкейе келе енді осы бертін келе оқуға түскен кезде, ауылдан алыстаған кезде барып, әкеміз еркелете бастады, қазір бізді тіпті. Қазіргі әкем мен бұрынғы әкемді салыстыруға келмейді, қазір өте жұмсақ. Алыста болғаннан кейін, енді ер жеткеннен кейін құлындарым деп арған сайын, кездескен сайын еркелете отырады. Бірақ бүгінгі күні осы әкемнен осылай таяқ алып, құйрықтан белдікпен ұрғанына ризашылығымызды білдіреміз, өйткені олай болмаса мүмкін басқалай өсер ме едік, басқа бұзықтау болар ма едік. Ал қазір жүрген күніме осы әкешемнің тәрбиесі мол, сондықтан үстіп қатал өсіргеніне бүгінгі күні алғысымызды айтамыз. Содан кейін енді әкешеміз бізді өмірге деген көзқарасымызға, болашақ таңдауға, болашақтық мамандық таңдауға ешқашан бір тосқауыл қоймаған адам. Олар біздің әр адам жаңағы өзінің арманын жетелеп, арманын қуалап, соған ерік берген адамдар. Өйткені әкем де, ағам да өзінің қалауларымен өз мамандықтарын таңдады. Маған да сен мында барасың, мында барасың деп айтқан емес. Өскенде кім болғың келеді, қайда барғың келеді? Үстіп-үстіп адам жаңа балаларының ой-тілектерін, армандарын тыңдап, содан кейін соларға жетуге көмектесетін. Сондықтан біз өзіміздің өмірімізді таңдауға, мамандықты таңдауға өз еркіміз өзімізде болды. Бізді солай өсірді. Өйткені әр адам өзінің армандаған, қалаған мамандығын таңдаса, ол кейін сол мамандықтан ләззат алады, өзін табады. Сондықтан бізді сол өмірде өте қатал тәрбиелегенмен болашаққа деген біздің ой өрісімізге ешқандай тосқауыл қойған емес. Оқуға әрине баулып өсірді. Үйде өте көп кітаптар көп болады. Енді сол кездің адамдары өз кітаппен өсті, ол кезде телевизорда болмайтын, интернет деген атымен жоқ. Сондықтан әкешеміз кітапты өте көп оқитын. Үйде кітаптар өте көп болатын, әлі күнге дейін көп. Сол әпкем ағам көп кітап оқыды, соларға қарап бізде кітап оқып өстік. Энциклопедиясы бар, айтар есімде «Ол кім, бұл не» деген екі томдық энциклопедия болатын. Сол мектеп бітіргенше сол энциклопедияны оқып өстік. Сол энциклопедияға қарап сабағымызды жаздық. Бізді сөйтіп кітапқа деген махаббатты әлі күнге дейін сол кітапқа деген құлшыныс әлі де бар. Сол атанымыздың әрине арқасы. Енді бүкіл халық көрген ауыртпашылықты әрине атанамды көрді. Ауылда ешкімге ештеңе жоқ кезде бізде сондай күндерді өткердік. Жаңағы қалтада көк тиын жоқ. Үйде әйтеуір колхоз болғаннан кейін жаңағы онын майын беріп тұрады. Сондықтан әйтеуір нан мен шай бар, әйтеуір кейде сондай күндер өте көп болды. Есімде әлі бір күні енді ұн болмай қалған кездер әйтеуір кебектен, бізде қазір кезде кебекті жаңағы пісіріп итке, ботқа, малға, ботқа жасап береді ғой. Бірақ сол кезде бір кебектен мамам нан пісірген кездер болады, қара нан. Сондай күндер әлі есімде. Балалардың арманына деген көзқарастары өте жақсы болғандықтан, мысалы студенттік кезде
Ол кезде де жағдай қиын болған кезеңдер болатын. Қандай жағдай болмасын, көмектесуге тырысатын. Мысалы, материал жағынан болса да, әйтеуір егер жаңа мысалы ағама, әпкеме немесе маған бір ақшалай бір көмек керек болып жатса да, әйтеуір жоқ болса да, соңғы малын сатса да, көмектесуге тырысатын, бізге жоқ деп айтпайтын. Соған таңғалып, әйтеуір біреуден қарыздан болса да, үйдегі өздері түксіз қалса да, барын беруге тырысады. Өйткені олар білетінде баланың арманы бала үшін өте маңызды. Не жағдай болса да, барын беруге тырысады. Әлі күнге дейін сондай. Сол нәрсе өте дұрыс деп ойлаймын. Өйткені кейін баланың жемісін көргің келсе, сен оның арманына жетуге, мақсатына жетуге қол ұшын беруің керексің. Өйткені бала сол жете алмай қалмау керек те, сол көңілде қалып қалмау керек. Жете алмаса да әйтеуір бір тырысып көру керек. Соған ата-ана ретінде бізге көп қолғабыс тигізді. Содан кейін енді мен өзі спортқа жақын адаммын. Спортқа деген махаббат сол ол да ата-анамен келген қасиет. Әкем менің өзі волейболдан 3-ші разряд алған армия кезінде. Сол әкемнің ағайындылары бәрі спортқа өте жақын болады. Сол әкемнен үйрендік. Волейбол, қазіргі күнге дейін волейбол ойнаймыз, баскетбол, футбол. Кез келген спортқа ағайындылары бәрі өте құмар болатын. Сол нәрсе менде де бар. Спорттың кез келген түріне өте жақсы көремін. Және мамамның өзі де сол 40 жасқа келгенше кешке шығып далаға жүгіреді. Мені қасына кейде айтып алып алады да екеміз күн батар кезде ауылдың шетіне шығып, жаңағы қырман бар, қырманды айналып жүгіріп келетінбіз. Жүгіріп келеміз де есік алдында жаңағы пластмасса бутылкамен футбол ойнайтынбіз. Сөйтіп кеш сайын ылғида далаға шығып серуендеп немесе таза ауа жұтып қардың астында көп жүретін мамам. Ары бері жүріп сол нәрседе әрине бар шығар денсаулыққа, спортқа деген махаббат. Мен жеткен жетістіктерім, бүгінгі адам болып қалыптасқаным, өнерде адам болып қалыптасқаным, менің дұрыс жақтарымның, жақсы жақтарымның барлығы бірінші Алла, екінші әрине ата-анамның арқасы. Әрине біз оны парызды өтей алмаймыз, бірақ әрқашанда өтеуге тырысу керек адам. Біз енді қалай қайтарамыз? Тек жақсы адам бол, біздің бақытты болғанымыз, біздің балалы шағалы үйлі баранда болғанымыз, біздің көңілді жүргеніміз, біздің жақсы ортада жүргеніміз, біздің белгілі жетістікке жеткеніміз, осының барлығы ата-анамыздың жүректеріне жылу ұялатады. Осындай нәрселерді көріп қана ата-ана бекер тәрбие бермеген екенмін, бекер өсірмеген екенмін деп айта алатын шығар. Сондықтан біз осындай тәрбие ала жүріп, бізді осылай өсіріп тәрбиелеген соң біз жаман болуға, дұрыс емес жүруге ешқандай құқығымыз жоқ деп ойлаймын.